Қайырлы күн достар, бүгін сіздерге турецкий пирогтың рецептісімен бөлісетін боламын. Ол үшін ең алдымен ыдысымызға жұмыртқамызды және қантымызды аз мөлшерде сала отырып миксерлейтін боламыз. Осылай аппақ болып қантымыз ерігенге дейін миксерлейміз. Үстіне сұйық майымызды және сүтімізді қосып миксерлейміз. Ұнымызға какаоны және қамыр қопсытқышты қосып жақсылап араластырып аламыз. Ұнымызды аз мөлшерде ситодан өткізе отырып қосып, тағы да миксерлейміз. Мінекей осындай масса болып шықты. Енді оны алдын ала майлап дайындап қойған формамызға құямыз. Және де үстін осылай біркелкі етіп тегістеп шығамыз. 180 градуста қызып тұрған пеште пісіретін боламыз. Піскенін осылай ағаш таяқшаның көмегімен тексеретін боламыз. Таяқшаның көмегімен коржымыздың үстін осылай тесіп шығамыз және үстіне сүтімізді құямыз. Ал енді кремін дайындайтын боламыз. Ол үшін ең алдымен жұмыртқамызды, қантымызды және крахмалымызды қосып, венчиктің көмегімен араластырамыз. Енді сүтімізге қосамыз және сүтті отқа қоямыз. Отқа қойған кезде міндетті түрде тоқтаусыз венчиктің көмегімен араластырып тұрамыз, себебі асты жабысып қалмас үшін. Осылай бірден қоюлана бастайды. Сол кезде оттан алып, сары майымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Салған сары майымыз толықтай ергенге дейін араластырамыз. Кремімізді коржымыздың үстіне құямыз және осылай біркелкі етіп тегістеп шығамыз. Толықтай суығанға дейін қалдырамыз. Негізі үстін әсемдеу міндетті емес. Мен осылай әсемдедім. Сіздер жай ғана қант ұнтағын немесе какао ұнтағын сепсеңіздер де болады. Мен шоколадты ерітіп, кондитерлік қапшықтың көмегімен осылай сызып алдым және үстіне кокосовый стружка септім. Ал енді пирогымызды кесіп формадан ажырататын боламыз. Ал мінекей достар, біздің пирогымыз дайын. Кремі де, коржы да өте жұмсақ, дәмі өте ерекше болып шығатын біздің пирогымыз дайын. Құрамы қолжетімді ингредиенттерден жасалады. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер.
Және де менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Назерке.